бізді бүгінгі осы бірінші наурыз алғыс айту күнімен құттықтаймыз. Сізге барша студенттердің және барша волонтерлардың атынан сізге үлкен алғыс айтамыз. Сізге алғысымыз шексіз. Құрметті Ләззат Мейрамқызы, осы сізді бүгін келіп жеткен бірінші наурыз алғыс айту күнімен сізді шын жүректен құттықтаймыз. Және осы студент кеңесінің төрағасы ретінде мен барлық студенттердің атынан сізге өзіміздің ризашылығымызды білдіреміз. Барлық студенттер сізге алғысын білдіреді. Осы сіздің бастауыңыз арқылы осы студенттерді қолдауыңыздың арқасында біз осылай студенттік өмірді көріп жатырмыз. Сізге үлкен рахмет. Барша мұғалімдеріне, ұстаздарына, студенттеріне алғыс айтып білдіргім келеді. Себебі осы колледжде біздің медицинаға құштарымызды ашып, көзімізді ашып, барлығын танытып, көрсетіп жатыр. Сол үшін көп-көп алғысымды білдіремін. Группама рахмет айтқым келеді. 2 жыл бойы вообще арамыз ажырамай, күшті достар болып жүргендеріне рахмет. Және Маржан апайға рахмет. Дұрыс. Бірінші наурыз алғыс айту күнімен, баршаны алғыс айту күнімен құттықтаймын. Студенттер, мұғалімдер барлығына алғысым шексіз. Күләш Сүмбекова алғысым өте шексіз. Алғыс айту күні құтты болсын. Бақытты болыңдар дегеніміз сау болсын. Сізге көп-көп рахмет. Волонтерлар атынан мен заместитель болам. Осы уақытқа дейін енді көмектесіп міне біздің нелеріміз, воспитательдеріміз отыр. Барлық апайларға үлкен-үлкен рахмет айтамын. Маржан апай, сізге де рахмет, біздің деканат. Бүкіл ұжымға, бүкіл осы колледжде жұмыс істеп жатқан персоналдың бәріне рахмет айтамын за усердную работу. Барлық студенттер, барлық барша активистерге сіздерге алғысым шексіз. Кеше өздері кім келіп, ертен алғыс күні біз өзіміз алғыс айтқымыз келеді. Осы ұжымға, басшымызға деп келіп, білдіріп жатқан мен Темірланға ерекше рахметім шексіз. Ең бірінші денсаулықтарыңызды болсын. Осындай жаңағы іс шараларды жасағанға бірінші денсаулық керек. Рахмет сіздерге. Рахмет айттыңдар ма? Алғыс білдіріңдер да, ең бірінші ата-аналарымыз аман болсын да, сол адамдарға алғыс білдіру керек. Бірде сіздерді тәрбиелеп жатыр да, осы колледжге түскендері олардың үлесі бар ғой, соларға алғысы, ең бірінші соларға алғыс білдіру керек. Екі нәрсе уақытында жасау керек дейді. Алғысты білдіру и кешірім сұрау керек.